көзіне операция жасау, енді көзін анау банағы ауырған көздерді айтып атқан жоқпын. Үлкейту үшін, кішірейту үшін, мұрнын кесіп, құлағын кесіп бір нәрселер істеп жатыр ғой қазір. Бұл не деген сөз? Алланың берген нәрсесіне разы болмау деген сөз ғой. Алланың осылайынан жаратты, бұл мен разымын деу керек қой, Раббым мені. Осыған мен разымын. Мен осындай светте рең, осындай реңде жараттың, осындай сары қылдың, немесе осындай ақ қылдың, немесе мен осындай бана қара қылдың, разы болу керек болды. Ал егер де өзінің бана қаралығына, өзінің көзінің кішкентайлығына, көзінің дәулігіне, құлағының дәулігіне, қолының жуандығына, қолының жіңішкелігіне, басының дәулігіне, басының кішкентайлығына разы болмай жүрген адам, ол кімге разы емесін деп айтып атқан сөз ол. Соны солай қып жаратқан Аллаға разы емесін деген сөз ғой. Сондықтан Алла мені осылай жаратты, мен осылай разымын, Раббым, мен бұған разымын деу керек қой болды. Барлығымызда кездесетін нәрсе. Әйтпесем, бана бір министрдің отбасында өмірге келуді біз таңдап алатын бедік мысалы. Ол біздің таңдауымыз, ол Алла солай жаратты болды. Бізді осы ұлтпен жаратты, осы жыныспен жаратты, және осы жерде жаратты. Сол отбасында жаратты. Сол әкешінің баласы қылды. Болды, разы боламыз. Алланың бөліп берген нәрсесіне не разы болмайтын болса, не болады екен жүрекке? Ауру пайда болады дейді. Бұл 5-де. 6-ші өлімді көріп тұрып ғибрат алмаудан жүрек жай өле береді екен. Жүрекке ауру пайда болады. Өлімдер қаншама жаназаларға барамыз, бірақ өлімнен бана жаназалардан қайтып бара жатқан кезде қайтадан еркін күліп кете беру деген нәрсе бар ғой. Әл жаназан мазарттан шықпай жатып бір нәрселерді ақылдасып, ай, бірден анаған барайық деп ұмытып кетті ана жерді. Соны айтады, өлімді көреді, бірақ ғибрат алмай жүре беру не болады дейді? Жүректің ауыруына себеп болады дейді. Одан кейін осы алты нәрсені не қылды? Жүректің ауыруына себеп болды. Кім айтты ол сөзді? Хасан Басри рахимахулла. Қайталап шығайық. Бірінші, тәубе етем деп үміт етіп күнә жасай беру. Тәубе ете салам ғой деп. Екінші, білген нәрсесіне амал етпей жүре беру. Бәрін біледі, бірақ амал етпейді. Үшінші, істеген амалдарын ықылассыз жасайды. Немқұрайлы, қалай болса солай, орындадым ба, орындадым деген сияқты намаздарды, оразаны. Төртінші, Алланың ризығын жейді, бірақ шүкір етпей жүре беру. Жүректің ауруына себеп болады. Бесінші, Алланың бөліп берген несібесіне разы болмайды. Алтыншы, қаншама өлімдерді көрсе де ғибрат алмайды. Осы алты нәрсе адамның жүрегінің ауруға шұрауына не болады екен? Себеп болады. Ал ауырып қалған жүрек одан кейін еш нәрсе ұқпайды дейді. Ана Иса алейхиссалам бүйтіп айтты дейді ғой. Сөз ұқпайтынға бір сөзді түсіндіруден өліп қалған адам тірілту оңай деп. Негізі өліп қалған адам тірілту оңай емес қой негізі. Бірақ бір сөз ұқпайтын адамға бір сөзді түсіндіру дейді. Одан қиын дейді ғой. Сондықтан иншалла Алла жүрегімізді ауыртпасын. Денеміз ауырса операция жасап алып емдеп алуға болады. Байлап қоямыз, үйтеміз, бүйтеміз, дәрі жағамыз, бірақ жаны, руханият ауырып қалатын болса, ол кезде қиын. Енді жүрек ауырға ұшырамас үшін ғана күнәларды тастау керек. Біріншіден, өйткені күнәлерді кішкентай күнә ғой, бұдан тұрған не бар екен деп жасай беру дейді. Күнәлер жиналып, бір күн не болады? Жүректі татпастырады, жүрек ұқпай қалады. Мынау сияқты дейді. Тас жиналып тау болады. Дұрыс па? Тамшы жиналып көл болады. Мысалы, жаңбыр тамшы болып түсіп отыр ғой, дұрыс па? Бір тамшы. Бірақ бір тамшы ғой деп мән бермейтін болса, ол жауап беретін болса не болады ана жер? Көл болады. Тас, мәшін бірақ тас қой дейтін болса, тастар жинала беретін болса, ол тау болады. Ал күнәлер жинала беретін болса, ол жүректі татпасат, сосын жүрек бұчыт болады. Кішкентайлығына қарама дейді. Күнәнің кішкентайлығына емес, кімнің алдында жасап атсың өзі дейді. Соған қара дейді ғой. Егер кішкентайлығына қарай беретін болсақ, бәрін жасауға болады. Ал сол кішкентай күнәні кімнің алдында жасап отырмыз? Одан ризық несібені кішкентайлығына қарама дейді. Кім беріп жатқандығына қара дейді. Мысал қарсаңызшы, бір нәрсе айтайын. Мысал ретінде түсінікті болу үшін. Мына стакан
Kança turat? Bir öz jeke. 1000 tenge deyik misal. 1000 ak tenge. Al eger bunu bir kadırlı bir adam berse şe. Eğer aşin 1000 tengege satıp alsaңız, bu sınıp qalsa da hiç nәрсе болмайды. Ал бір қадірлі бір адам берді да, сол кезде стаканды қалайынан қоясың енді бұны. Сувенир қып қоясың ғой. Ей, кешегі анау кімнің кепкасы не болды? Екін беді? 50 теңге ма? Қарсаңшы, кепкісі не болды оның? Қанша болды өзі? 20 миллион болды ма? Енді қараңыз. Сол кепкіні базардан базарда сатып тұрса 3000 теңге ғой, дұрыс па? Базардан алсаңыз. Енді астында сәжде кезет, сәждеден алсаңыз сәл қымбаттау болуы мүмкін. Үйткені сапа жақсы. Базардан алсаңыз не болады? 3000 теңге. Ал анау кім беріп еді, енді ана әнші беріп еді, сонымен не болды ол? 20 миллион сатпай жатыр деп енді Инстаграмда шығып жатыр ғой. Енді ақымақ адамдарға енді не дейсің енді оған енді? Bunu ben aşın bir tüsünüktü bolu üçün айтып отырмын да. Қараңыз, ризықтың кішкентайлығына қарама дейді. Ол ризықты кім беріп отыр өзі? Алла беріп отқан жоқ па? Сол кезде ана ризықтың несі пайда болады? Қадірі пайда болады. Бір нан жесең де, мысалы, ол нанды берген кім? Алла. Демек, ана нанды қадірлеу керек, қастерлеу керек, бүйтіп ұстау керек. Өйткені оның кішкентайлығына емес, кім беріп жатқандығына қара. Өйткені заттар кім бергеніне қарай не болады, өзгере береді. Айшында стаканның өзін бағаны мысалға, 1000 теңгелік стакан егер бір президент келді, беріп кететін болса, бітті онан. Сақтап қоямыз ғой, президенттің бергені депті. Осыған байланысты бір арадағы тағы бір жақшаның ішіндегі әңгіме айтып кетейін. Осыны бір стаканға байланысты есіме түсіп кетті да. Баяғыда бір патша мен уәзір, патша мен уәзір халықты аралап жүреді ғой. Сөйтіп бір үйге кіреді. Үстінде патшаның киімі жоқ, анада уәзірдің киімі жоқ. Сөйтіп халықтың жағдайы қандай екен деп бір үйге кірсе, ана үйдің егесі, "О, құдай қонақ келді" деп барынса аге батыр дейді да бит. Бәрін жасап атыр дейді да, үйінде барын жасап, сөйтіп ана патшалар енді уәзір екенін танып тұрған жоқ, "Құдай қонақ" деп күтіп атыр да. Сөйтіп ана патша айтады ғой, "Ей, үйіп қатты әуре болма. Болды жетеді" деген ғой енді. Сен ана үйдің егесі басынан бір ұрып, үйдің егесін араласпа, мен өзім білемін деп қайттан жасап отыр дейді да. Сен ана уәзір орнынан тұрып бүйтіп айтайын десе, патша айтыпты, отыра бер, бұны ертең басқаша істейміз деп. Сөйтіп тамағына арза болып, ықыласпен күтіп отыр дейді да. Сөйтіп патша өзінің адресін береді да, ертең маған қонаққа кел, мен де сені қонаққа күтемін дейді ғой. Сөйтіп ертесіне шақырады, сөйтіп анау барса, ана патша екенін сол кезде біледі ғой. Сөйтіп ана шақыруы бар ғой енді оның қағазы. Соны көрсетіп ішке кіреді да, ішке кіріп енді патша бұны күтеді ғой енді. Сөйтіп бәрін әкеп отыр дейді. Алдынан бәрін қояды, ананы қояды. Қоюдағы мақсаты не болып тұр? Енді патша екенін болды, патша еке болды, осы жетеді деп айтқанын күтіп тұр ғой енді бағанағы. Басынан ұрайын деп. Сөйтіп барлығын қойып отыр дейді, барлығын қойып отыр, ана үндемей жеп отыр дейді да анау. Бағана қонаққа келген адам. Сөйтіп бір кезде патша не істейді? Қазір мен бұны сөйлетемін дейді да, ыдыстарды алады да, теңізге лақтыра бастайды ғой дейді. Мына ыдысты алады, лақтырады. Ей, патшеке ысырап болады, лақтырмаңыз деген сөз күтіп тұр ғой енді. Лақтырады, лақтырады, үндемейді, ана жеп отыр дейді. Бана үйінде ана үйдің егесіне араласпа деп ұрып таяқ жеп қалды ғой енді. Ана жерде де бір сондай сөз күтіп отыр да, үйдің егесіне араласпа деп ұрам деп. Сөйтіп бір кезде бір ыдысты алады да, енді теңізден лақтырайын деп жатқан кезде қасындағы уәзір айтты дейді ғой. Патша еке, мынау ыдыс, ана елдің патшасы сыйлаған ыдыс қой деген ғой енді анау. Мына ыдысқа байланысты қадірлі ыдыс қой. Сөйтіп ана қонақ уәзірдің басынан бір ұрыпты да, үйдің егесін араласпа деп. Сонда әрі патшаның, әрі уәзірдің басынан ұрып кеткен ғой анау. Сондықтан үйдің егесіне негізі араласуға болмайды. Бұл жердегі айтайын деген бағанағы ыдыс, анау уәзірді сөйлетіп жіберген не болды? Ыдыс болды. Өйткені ол өзге елдің патшасының берген сыйлығы да, ол қадірлі. Басқалары өзі сатып алған болуы мүмкін, қадірсіз лақтыра береді. Ол кезде уәзір үндеген жоқ еді, бірақ мынаған не деді? Сөйлеп кетті. Сондықтан бұл кейбір заттар
kimning bergenine qaray qadirli bo'lib ketadi. Al bizning yeb atgan rizqlarimiz Allah bergen, sonra her bir rizqimizning nesi var? Qadiri var.